Таиландтық талапкерлер ақылды сағаттар мен камерасы бар көзілдіріктерді қолданудың тың тәсілін тапты. Оқушылар озық технологиялардың көмегімен елдегі ең беделді университеттің медициналық факультетіне түсуді жоспарлаған. Олар емтихан тапсырмаларын суретке түсіріп, ұстаздарына жібереді. Алайда келеусіз нәрсе жастардың жоспарын жүзеге асыруға кедергі келтірді. Үлкендеу көзілдіріктер емтихан алушылардың назарын аударған. Сонымен қатар талапкерлердің 3 сағатқа есептелген емтихан сұрақтарына бар болғаны 45 минутта жауап бергендерде күдік тудырды. Алаяқтарға 170 доллар айыппұл салынып, аты жөндері қара тізімге енгізілді. Енді олар бұл медициналық институтқа ешқашан түсе алмайды.